Nasıl balam? Sabahından geç gelsin. Tasta don bıraktı. Şeray teki. İyi olsa. Nüreke men Erbol tüsüne ama koydum. Таң атпастан қашан көрсең подъезді басына көтере жүреді. Әй, Ерболдардікі де дұрыс емес. Төбеңе су ақса көрер едің. Осы олар бір-біріне кектеніп қалған жоқ па екен? Өткендегі сынау. Автотұраққа таласып төбелесіп қала жазады. Оның алдында да есігімнің алдына қоқыс тастадың деп талай жерге барған. Осылардық қартып кетіп барады. Қайдам, ересек болып көрінгенімен істейтін қылықтары баланың тірлігі. Даже балалардың тірлігі ондай емес қой мама. Son item. Amina, toktaşı. Sağan bir dene aytsa mama papağa aytpaysın ba? Ya aytpayım, ne boldı? Keşe tünde soñğı bolıp, vannağa men kirgem, kranda dur şappağan siyaqtım. Bäse, endi tüsünüktü boldı. Саған болатын ертең әкем тағы да нұшан көкелер берісті. Иә, бәрін естіп жаттың ғой. Бірақ сен папа мамаға айтпашы. Ойнама айтпаймын. Сонда да қалқарлардан ұят болды. Ал мен Райымбектің бетіне қалай қарайтынды білмеймін. Бүгін PlayStation-ды бір команда болып ойнаймыз деген едік. Бар проблема болса ма? Ол тез решен ал. Мен кетейін. Түсіндірем. Кеше саңғар бандыға соңғы болып кірген. Алмаған бәрібір. Гауһар тыңдашы. Біздің ата-анамыз ренжісі екен деп, біздің араласпай жүрген жарамайды. Алда жарыс бар екенін білесің ғой. Мейлі, бұлай берсін. Командада жалғыз сен емес шығарсың. Гауһар тоқташы, тыңдашы. Тыңдайтындай себебі көріп тұрған жоқпын. Бір жаққа, Аминаны бір жаққа тартып жүріп, әлек боламыз ба? Егер де олай жалғаса беретін болса, түбі жақсылыққа апармайды. Дұрыс айтасың, точно бір нәрсе істеу керек. Мәғасқа алдында Гауһардың туған күніне салтанатты тойластырып едік қой. Бұл жолда бір нәрсе табылар. Жарайды, сабаққа кешігеміз кеттік. Қысқасы бәрі осылай болды. Иә, қиын жағдай. Бүгін таңертең әкем қалай ашуланғанын көрсең, өткенде көлікті дұрыс қоймаған үшін болған жанжалды білем ғой. Досым, бұл жағдай ең бастысы біздің достығымызға кедергі болмауы керек. Ол қалай болады екен? Үйдегі жағдай анау. Үлкендер өздері біледі, өздері шешер. Айтпақшы, бүгін PlayStation-ге барамыз ба? Шынын айтқанда, бүгінгі жағдайдан кейін PlayStation-ге барғым келмей қалды. Оған алаңдайтын түк те жоқ. Біз міндетті түрде шешімін табамыз. Шешімі табылғанша көшіп кетпесеңдер болар еді. Жай ғана айтылған әңгіме ғой. Кеттік сабаққа. Балалар, Султан Махмуд Торайғыровтың «Жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен» атты өлеңінде не туралы айтылған? Кәне, кім айтады? Ал айта ғой, Азамат. Апай, ақын бұл өлеңінде жақсылық та, жамандық та адамның өзіне байланысты екенін айтып тұр. Яғни адамға жақсылық жасасаң, ол міндетті түрде оралады.
Al zamanlık sasısa onun da zardabın tartasın. Dürüst aytasın Azamat. Yani kes gelgen bizim jasağın hareketimiz ömürde aldımızdan şıgadı eken. Sonduktan biz kek saxtamay, tek jaqsılıq jasap jürümiz kerek eken. Otura qoy. Apay. İya. Sonda jamandıkka jaqsılıq pen de jawap beruge bola ma? Tım yerinde bolsan gana. Aytpese kek aluudun jolun izdeysin. Men merimdimin. Baskalarına aytamın. Әрі кек алудан бұрын татуласудың жолын іздеймін. Я заңғар, қазақта таспен атқанды аспен ат деген мақал бар. Яғни біз кек алмай, қайта татуласудың жолын іздеуіміз керек екен. Отыра ғой. Ал егер адамдар жақсылықты бағалай білмесе ше? Егер бағалай білмесе, онда адамның жасаған жақсылығының қайтарымын адамнан күтуге болмайды. Түсіндің бе? Ендеше оны кім қайтарады? Үнемі осы ғой. Жақсы балалар, үйге тапсырмаға Сұлтан Махмұт Торайғыровтың кез келген өздеріңе ұнаған өлеңді жаттап келесіңдер. Сау болыңдар. Әмина, біз барлық жағдайды білеміз. Сендердің ата-аналарының ортасында түсініспеушілік команданың дайындығына кері әсерін береді. Қыздар, мен де бәрі бұрынғы қалпында қалу үшін барлығын істеп жүрмін. Тек Қауһарды өздерің көрдіңдер ғой. Біз онымен де сөйлесеміз. Оның ешқандай мәселесі жоқ. Өздерің білесіңдер, бізді бәрі талантты төрттік деп таниды. Сондықтан біздің бір-бірімізге ренжіп қабақ түйіп жүргеніміз жарамайды. Ата-аналар өз мәселесін өздері шешіп алады. Мен де солай ойлаймын. Қауһар мен татуласқым келген, бірақ түкке шықпады. Ендеше олармен біз сөйлесіп көрек. Иә, тым құрса жарысқа дейін татуластырып алу керек. Иә, жарайды, сабақ басталып кетіп жүріңдер. Мә, бүгінгі сабақ бітпей кетті ғой. Заңғар, сен апайдың бүгінгі айтқанын түсіндің бе? Сұлтан Махмұт Торайғыровтың өмірбаяны ма? Ой, жоқ. Жақсылық пен жамандық туралы айтам. Шамалы ғана түсіндім. Таңертең үлкендер өздері біледі деп едім ғой. Менше олар жамандыққа жақсылық пен жауап беруді білмейтін сияқты. Менің де айтқым келгені осы ғой. Әлде олар Сұлтан Махмұтты оқымаған ба? Айттым ғой сендерге. Бәрі жүрекке байланысты. Егер жүрекке жетсе, бәрін түсінеді. Енді оны қалай түсіндірсек болады? Қандай амалым бар? Негізі ойларың дұрыс. Мұны ата-аналарың қалай қабылдар екен? Өй, үлкендер бәрібір өз қалауынша істейді. Сонда да болса бір әрекет жасап көрейік. Енді бір жақсы жоспар болса. Еу, данышпандар, сендер бүгін біздің жоспарымызды ұмытып кеткен жоқсыңдар ма? Мына екеуіне PlayStation-нан сабақ беріп жіберейік. Кеттік. Қыздар, бұл сайыстың біз үшін қаншалықты маңыз екенін жақсы түсінем, бірақ Амина біздің командаға лайықты емес. Гауһар, біз сенімен сол жайында сөйлесек деп едік. Білесің, мектепшілік іріктеуде бізді Амина сүйреп шықты. Осы жолда апай Аминаға басты рөлді бермекші. Менің ойымша, Амина өз рөлін жақсы ойнайды. Біз де ойнай аламыз, тек апай оны тым қатты жақсы көреді. Біз әңгіменің тек қана апай мен Аминаның ара қатынасында емес екенін өте жақсы білеміз. Аминаға ата-аналарын ұрысқанша ренжімсің. Иә, сен жақсы ойнайсың, бірақ үйдегі ұрыс-керісті мына жерге араластырудың қажеті жоқ. Араластырып тұрған жоқпын. Жай апай бәрімізге бірдей көңілде қарағанын қалаймын. Біз жаңа Аминамен де сөйлескенбіз. Ол татуласуға қарсы емес, ал сен оның бетін қалай қайтарып тастағанды көрдік. Қыздар, Амина екеуміз арамыздағы мәселені өзіміз шешеміз. Сендер оған босқа бас ұрпай қойыңдар. Білеміз, біздің бұған араласымыз келмейді. Біздікін жай ғана достық деп қабылда. Дос жылатып айтады. Кешіндерші қыздар, апай мен ұстап қалды. Ештен кетпейді, Амина, сен дәл уақытында келдің. Апай да әзір келген жоқ. Солай ма? Онда сценарийді бір қайталап алайық. Біз сен келгенге дейін барлығын қарап қойғанбыз. Гауһар, жарайды, бәрін ұмытып дайындыққа дайындалайық қыздар. Ұмытуға болатын, ұмытуға болмайтын нәрселер болады.
Әге, бүгін біз Сұлтан Махмұт Торайғыров туралы сабақ өттік. А, солай ма? Өлеңдер қалай екен, ұнады ма? Я, қатты ұнады. Әсіресе жақсылық пен жамандық туралы жазған өлең күшті екен. Я, ол өлең бізде оқығанбыз. Ал, қане айта қойыңдаршы, ол өлеңде не депті? Жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен дейді. Я, осы өлең ғой, қалай ұмытпай жүрсің? Өте дұрыс айтқан. Әке, сіздіңше, жамандық жасаған адамға жақсылық жасауға бола ма? Әрине болады. Ол деген сенің әрекетіңнен көріп, қорытынды шығара алады ғой. Түсінікті. Үлкендер де солай жасай ма? Ерте ме кеш пе үлкендер де жақсылық пен жамандықты ажырата алатын халге жетеді ғой. Ерте ме кеш пе түсінеді дейсіз бе? Соны біздің қыздар тез түсінсе екен. Қыздардан бұрын үлкендер түсіне алмай жүрген жоқ па? Сендер кім туралы айтып жатсыңдар? Жай, есіме бір оқиға түсіп кетті. Бір оқиғалар де. Әмина, сенің ойынша біздікілер Нұржан ағаларымен татуласуы мүмкін бе? Қайдан? Гауһардың папасы тымашұлы болды. Маған қайткен күнде Гауһармен татуласу керек. Қалай ойлайсың, біз оларды татуластыра аламыз ба? Оны білмедім. Бір білерім Нұржан аға бұны жай ғана қалдырмайды. Өткенде ұрыстан кейін біздің машина бұзылып еді. Бұл жолы не болады екен? Сонда жаманшылыққа жаманшылықпен жауап беру керек пе? Сен оны әлі түсінбейсің. Кішкентайсың ғой. Керісінше үлкендер көп нәрсе түсінбейтін сияқты. Сонда нені айтып тұрсың? Үлкендер өздері ұрсады. Неге оған бола Гауһар саған ренжіп жүр? Ал Райымбек екеуміз біз әлі де доспыз. Айтып тұрмын ғой, бұны сен түсінбейсің. Бар бөлмене барып сабағыңды оқы. Өй, бір-біріне ашуланғандар қала шешет бұл мәселені. Өй, кім мәнім бар? Расыл балам. Мен саған айттым ғой балам. Таста домбыраңды. Домбыра сен асырай ма? Спорттан да. Әке, мен сізге қанша рет айтам. Мен спорт саласына қызықпаймын. Мен күй тартқанды ұнатамын. Менің таңдауым өнер. Спортты таңдасаң, олимпиада чемпионы боласың. Әке ертең көрес, мен ертең танымал әнші болам. Сонда сіз менімен мақтанатын боласыз. Жарайт балам, ниетіңе жет. Рахмет, әке! Сәлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мұна WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Заңғар, Райымбек, мен сендерге қалай көмектесуді білемін. Қалай көмектесесің? Тағы да өткендегі пранк сияқты өтпей қалып жүрмесін. Жоқ, бұл жол бәрі ойдағыдай болу керек. Маған кинодағыдай арнайы операцияларға қатысқан ұнайды. Ендеше бізге жоспар қажет. Ол жағын алаңдама, мен бәрін ойластырып қойдым. Енді бізге кинодағыдай өз миссиямызды орындау ғана қалды. Осылай амалдамасақ біздікілер көшу туралы айта бастады. Мен де осыдан қорқып жүредім. Өкінішті, бәріне де мен кінәлі. Қам жемеңдер, біздің азаның миы ми ғой. Әрине, мақтау жақсы, бірақ бұл жоспарды іске асыру үшін маған Укаштың көмегі керек. Укаш дейсің бе? Оныңға жеті қанша? Асықпайық, мүмкін шынында азаны бір білгені бар шығар. Бір емес, көп білгенім бар. Тек біз Укашты командаға қосуға көндірейік. Бар уайымдарың, Укашшан болса, оны маған қалдырыңдар. Кеттік ендеше, Укашшанның өзімен сөйлесіп көрейік. Ол жаңа бізден бұрын мектепке шығып кеткен еді. Жүр, артынан қуып жетейік. Жарайды. Укаш, сен барлығын түсіндің ғой. Сен біздегі маңызды агентсің. Егер сендер айтқандарын орындасам, сендер мен PlayStation-ға апарасыңдар ма? Әрине, досым.
Biz seni topka kosamız. Men özüm seni komandama kosam. Öte kızık ısınsı eken. Bırak ne istew kerekpin? Onu Aza tündiredi. Aza, kezek sende. Endişe biz Zangar men Rayınbek'in atanaların tatulaştıru kerekpiz. Ol bizden kolumuzdan keledi meken? Жақсы жоспар болса келеді. Тек әрекет ету керек. Кастен, анаңа біздің ұсынысты жеткізсең болды. Ол қандай ұсыныс? Өте ұтымды ұсыныс. Сенің анаң мектептегі театр үйірмесінің жетекшісі емес пе? Иә, сонымен. Сөзін бөле бермей тыңда. Сонымен сенің анаң Гауһар мен Аминаны қосымша сабаққа алып қалуы керек. Сосын ары қарай не болады? Сосын Гауһар мен Аминаны татуластырып алғаннан кейін жайлап үлкендерге көшеміз. Жарады, Наза. Азамат десе, азаматсың ғой. Іске сәт, жігіттер. Бұл да қолымыздан келеді. Міне осы ғой бізге керегі. Енді тезірек іске кірісейік. Менің бір түсінгенім, анамды көндіру керекпін ғой. Я! Амина, сен тағы да сценарийде жоқ сөздің бәрін ойдан қосып тұрсың. Ештең етпейді, Гауһар. Амина диалогты өте жақсы жалғастырып жатыр. Қазір. Айттым ғой, апай үнем Аминаның сөзін сөйлеуге дайын тұрады. Гауһар, апай бәрімізді бірдей жақсы көреді. Амина дұрыс айтады. Гауһар, біз бұл жайында келіскен едік қой. Ту, қыздар қойсындаршы болды, сендер де Аминаға болыспай. Біз ешкімге болыспаймыз, команданың бірі болғанын қалаймыз. Ту, Гауһар қойсаңшы болды, меніңше апай дұрыс айтады, Амина өз рөлін жақсы ойнайды. Шынмен де, Аминаның кейбір сөздері ойына шығатынына ризамын. Қыздар, сендер де жақсы ойнайсыңдар. Әйтпесе біз қалалыққа жолдама алмас едік. Маматай, қысқаша айтқан кезде Амина мен Гауһарға қосымша сабақ алып қаласыз ба? Оларды алып қалғанда не істеймін? Аминаға қосымша сабақтың қажеті жоқ, өзінің рөлін жақсы ойнап тұр. Маматай, мен сізден ештеңе жасырмаймын ғой. Класта балдарым өтініш етті, оларға сөз беріп қойған едім. Ол қандай өтініш? Әлгі сыныптастарың тағы бірдеңе бүлдірейін деп жүр ме? Алдындағы концерт жетеді маған. Мам, бұл жолы ешқандай пранк болмайды. Барлығы дұрыс болады. Біз Заңғар мен Райымбектің аталарын достар ұстыру үшін көмектесіп жүрміз. Балам, уәдеңде тұрғаның жақсы. Адамдарға көмектескенің де жақсы. Тек бір ғана өтінішім бар. Жарайды, анашым. Достарым алдында ұят қылмаңызшы. Ендеше сен балабақшадан дарынды алып, апаңдікіне барасың, иә? Мен артынан барам. Жарайды, анашым. Осы сауықтан кейін балабақшаға ұшамын. Мхм, жақсы. Қыздар? Қыздар, бәрі де дұрыс. Тек шынайылық жетіспейді. Түсінесіңдер ғой? Бұл қалалық байқау. Және театр актерлары жюри болып келеді. Сондықтан ұятқа қалмайық, иә? Апай, біз барымыз салып жатырмыз. Иә, түсініп тұрмын. Бірақ әлде шынайылық жетіспейді. Амина мен Гауһардың образын ашу керек. Сондықтан сіздер қаласыздар, ал Жансая мен Райлан, сіздер қайта берсеңіздер болады. Сау болыңыз, апай. Ал сіздер осында қаласыздар, сіздермен дайындалу керек. Негізі тез ашуланып кететіні болмаса, Гауһарды жақсы қыз. Я, бұл сөзіңе қосыламын. Аминада Гауһармен қарым-қатынасты сақтап қалу үшін барын салып жүр. Алдында өз емес па, туған күн идеясын көтеріп ұйымдастырып жүрген. Қызық, апай неге Аминаны алып қалды екен? Мүмкін апай да Гауһар мен Аминаның ортасындағы жағдайды байқаған болар. Оны мектептің бәрі біледі ғой. Байқадың ба? Апай ұқышан келген кезде лезде өзгеріп кетті ғой. Мүмкін ұқышан бірден айтқан шығар. Оның не қатысы бар? Ұқышан Азамат, Заңғар, Райымбек бәрі бір сыныпта оқиды. Алдында Азамат бір жоспар туралы айтып отыр еді. Не де болса оның қатысы бар сияқты. Көп кішкентай бола, олар не істей алады дейсің? Ақыл жасам дегенді білмейсің бе? Қыздар, дұрыстап тыңдап алыңдар. Сендердің кейіпкерлерің мінезді адам. Сондықтан оны кейбірде көңілді, кейбірде көңілсіз етіп орындау керек. Сендердің кейіпкерлерің осы рөлді, осы кейіпкерді алып шығады. Түсінікті? Алло? Иә. Айта бер.
Сендер дайындала беріңдер. Жарты сағаттан соң шыға бересіңдер, е? Бәрі жоспар бойынша жүріп жатыр. Енді бізге қыздарды білдірмей сыртынан жауап кету керекпіз. Мінегі, кімнің батыл жетеді? Әкелші, айтпақшы, кілтін запасы жоқ па? Бақтеші келіп планды жылан қылмасын. Аза, мұның да ойластық қоған шығарсың, е? Оған қам жемеңдер. Сәлемас па, Бақтеші апай, анамның кабинетін кілтін бере алас па? Қай кабинет еді? 69. Жарай, келесі жолы өзгерсін. Кілтті алып келуді ұмытпасын. Я, мамам алып келеді, үйлі үйірмеде қыздар алып келеді. Рахмет, апай. Дайындалып жатыр. Есікті құлта. Тыныш. Қақ құлттайым ғой, не болды? Қында жесіп тоңе алмайын. Амина біз құптап кетті сырттан. Аршындар, арш есікті! Арш есікті ойне алмайын! Ең жетпеген осы еді. Сені мен бір жерде қамалып қалу деген. Бұл сөзді қой болды. Одан жаңа жерден шығудың амалын ойластырайық. Не істей аласың? Сумканы бар ғана жақта қалып қой. Менде телефоным қалып қалды. Есесіне сумкам бар. Одан не пайда? Білгенде сумен шоколад алып шыққан едім. Оған күніңді қаратпас. Біреу-міреу келіп қалатын шығар. Керемет өтті ойын жігіттер, уақыттан қала тез өткен білмей қалдым. Дәл бір сағат менің ойынша татуласуға жеткілікті. Мен білетін Гауһар кабинетте қамалып қалған сәтте қорққанын өкпесін ұмытты. Иә, оларды бір сағат сабасына түсіру үшін жетіп қалуы керек. Дұрыс айтасың, егер олар дос болмаса, мұрымды кесуге дайынмын. Жәдей тонда, мектеп жолап кетпей тұрғанда олар тұтқыннан босатайық. Дұрыс айтасың, Нұрасыл, шушып кетсе мен ғой бірінші тая жейтін. Оқаш, қорқпаш, бәрі шеке болады. Бұл жігіттер мектепке барай. Кеттік жүр. Амина. Мені кешір. Шын менде атанамыздың ұрсыққаны бізге түкте қатысы жоқ екен. Менде саған соны айтып жүрмін ғой. Мен соны кешірдім. Бастысы түсіндің ғой, құрбым. Қайда жүрсің, қызмау? Біз Майрапайдың кабинетіне қамалып қалдық. Біздің кім? Амина екеуміз. Одан да дайындық дұрыс болмаған үшін апай алып қалды десеңші. Сен қыстырылмай жөніңе жүр. Қоя тұр, балам. Амина қайдан жүр? Амина екеуміздің рөліміз ауыр болғандықтан апай қосымша алып қалған. Кейін шаруалармен шығып кеткен кезде бізді сырттан біреулер кілтеп кетті. Енді қалай келдіңдер? Кім шығарып алды? Вахтеры запаска болатын еді ғой. Аминаның әкесі алып келді. Олардың машинасы жүріп па? Иә, біздікі сияқты олардың машинасы бүгін ғана шығыпты жөндеуден.
Жарайт қызым, жүр. Амжымын шығармай, бәрін дұрыстап істеңдер. Байғаңдар, машинаның дабылы қосылып кетіп, бүкіл ауланы басына көтеріп жүрмесін. Нұреке, еш уайымдамаңыз. Біз деген білесіз ғой бізді. Бәрін қатырамыз. Мен қай кезде уайымдамаймын, білесің бе? Оның машинасы жүрмей қалған кезде. Болды, Нұреке, түсіндім. Бәрі ойдағыдай болады. Түсінсең сол. Нұреке, бір сұрақ қойсам бола ма? Қой. Осы неге көршіңізбен өшсіз? Онда сенің шаруаң болмасын. Жарайды, Нұреке. Жақсы. Жақсы. Бүгін түнде бәрін ойдағыда жасаймын. Алғашқы жоспарымыз сәтті аяқталған сияқты ма? Айтпа, кеше Гауһар күні бойы Аминаның жақсы қыз екенін айтып миды ашты. Аминаның да Гауһарға құрметі ерекше. Айттым ғой досым, біздің бағытымыз дұрыс. Қанша дегенмен қамалғандары сабақ болған сияқты. Бақтышадан кілт алғанымша анамның қаттырсыз істедім. Ештеңе етпейді досым, сен есесіне жақсы іс жасап жүрсің. Анама да соны түсіндіргенде болдым, бірақ қат дұрыс берді. Заңғар дұрыс айтады. Біз үлкендерін татуласуына көмектесіп жүрміз. Жақсылық та, жамандылық та адамның өзіне байланысты екенін дәлелдейміз. Енді келесі қадамымыз қалай болады? Бұл операцияға мен де қатысуға дайынмын. Жарайды, онда іске көшейік. Жаңа жоспар бар. Еш уайымдама, аза барда жоспар бар. Ендіше осы операцияда бізге сәттілік серік болсын. Иә! Yeah! Мен көрге болады екен. О, ондан аш қағаздың вариантын да. Ең бастысы күшті сыйлық сыйлау керек. Иә. Қыздар, сыйлық туралы идеямызды қолдағандарыңызға рахмет. Ең бастысы біздің операцияны қолдап, бізбен бірге болғандарыңа рахмет. Оқасы жоқ, бұл біздің команда үшін де керек еді. Бізде сендерге шпор бар. Ол қандай шпор? Гауһар мен Амина сендерден қандай сыйлық алу туралы ақыл кеңес сұрай бастайды. Ал біз Заңғар мен Райымбектен не ұнайтын, не керекен сұрап алдық. Қазақ, өзімді кинодағы агентке ұқсатып тұрым. Мүмкін сендерге фоточет те керек шығар. Оның қажеті шамалы. Іске сәт қыздар, біз сауапты іс жасап жатырмыз. Қызым, мен сенің шешіміңді қолдайым. Әкем мен туған күніме ноутбук сыйласа, қатып кетер еді. Ана копилкан сол үшін жинап жүр. Әрине сыйлайды. Ендіше, копилкадан шыққан ақшаны тең жартысын Аминаға бөліп берем, тең жартысын Гауһарға бөліп берем. Жаным, құлыным сол ақылыңнан сен. Достық бәрінен қымбат. 100 теңге болғанша, 100 досым болсын. Дұрыс. Сен көмейін қажет. Айте бер, қаланы сенде. Гауһарға не сыйласын болады? Сол да сөз болып ба? Наушник сыйлашыш. Өзің білесің, Гауһар әнші болғысы келеді. Ол өлен тынағанды ұнатады. Мә, осы маған қалай есіме келмепті? Әр өлен тынаған сайын сен есіңе алады.
Ол 24 сағатқа өлен тұнауға дайын. Мен таңдаған аушыңыз айтты өз бі? Әрине айды. Доса болды ғой. Шын мені сүмке ағамыз дұрыс болды деп ойлайсың ба? Енді мен аны білесің ғой, сүмкесінде жүрмейтін зат жоқ. Я, бірақ, сен де таппайтын жоқ екен. Балам мына 34 пен 35-ші есепті көшіріп ал. Біз 36-ны шығардық па? Мына жерде жасадық, төбірасты 2. Осының барын толық жазып ал. Қатесіз көшір жарай ма? Қызым, жаңа наушник алғасың ба? Тура өзің айтып жүргендей екен, е? Я, дәл солай, бірақ бұл сыйлық. Сыйлық? Кімнен? Аминадан. Қыздар болыпсың деп ойлағанбыз. Маған Амина түсіпті. Бір қызығы, Амина мен атып жүрген сыйлықты алып келіпті. Жақсы екен. Бірақ қызым, мен саған Амина жайлы ескерткем. Ту, пап. Пап, маған да осындай хит наушник алып бересіз бе? Сабағыңды жақсы оқысаң, алып беремін. Қызым. Мам, қарашы қандай әдемі сөмке, е? Жақсы нәрсе екен. Бұны қайдан алдың? Бұны маған Гауһар сыйлады. Ненің құрметіне? Қыздармен жеребе ойнағанбыз. Маған Гауһар түсті, мен оған түстім. Жарайсыңдар. Бұл ойларыңды құптаймын. Команда болған соң бірлік маңызды. Ең қызығы, біз бір-бірімізге ұнайтын заттарды тыңдаппыз. Жөн болған екен. Бар, киіміңді ауыстыр, түскі асын дайын. Бара ғой. Жарайды. Ереке, Аминаның үйірмесін жасөспірімдер мен балалар театрына ауыстырыпты. Ол жақсы ғой. Жақсысы жақсы ғой, бірақ қаладан тым алыс, қатынасу қиын. Ештің етпейді. Түскасқа келгенде ала кетем. Сол түскасқа келгенде Гауһарды да ала кетсен, қалай болады екен? Оның өзінің әкесі бар емес пе? Енді я, жарыс біткенше кезектесіп тасы тұрайық деп айтыпты. Жүрегі жылып қатпа. Алдында осы бәрін көшіргелі жатыр еді ғой. Туы Ереке, енді балалардың не кінәсі бар? Бір командада болғасын, қызым Гауһар, Гауһар деп отыр. Көрерміз. Аузына келген ноттап алып, мынасын қарашы енді. Пап, баймындайтын түкте жоқ. Бұл тек жарысқа дейін ғана. Жарыстан кейін дайындығымыздың барлығы қайтадан кете жалғасады. Уайымдамаған да қызым. Менің де басқа жұмыстарым бар ғой. Сіздің жұмысыңыз көп болған күні біз Ерболға барып келетін болады. Маған мен осы айтқан. Солай ма? Пап, болмаш нәрсеге сонша ренжуге болмайды ғой. Сіз өзіңіз үнемі айтасыз, адам кешірімді болу керек деп. Кешірімді болған дұрыс қой. Бірақ жағдайға жан жақты қарау керек қой қызым. Сіздердің бұл тірліктеріңіз сырт көзге балалардың бір-бірін өкпелегендей көрінеді. Жарайды қызым. Рахмет, пап. Жақсы деңгейде өтті. Қанша ұрсақ та, қанша қырылсақ та,
бәрі жақсы деңгейде болды деп ойлаймын. Иә, осы дайындалдық, репетиция жасадық, көп дайындалдық. Атым Амина. Менің мектебім Махамбет Өтемісов. Менің хоббиім би. Құтты болсын қыздар. Сіздерге балалардың талантты болуына мүмкіндік бергендеріңіз үшін алғыс айтамын, ата-аналар. Керісінше сізге рахмет. Балалар тек өнерге ғана баулып қана қоймай, оларды саналы азамат болуға тәрбиеледіңіз. Рахмет сізге. Дұрыс айтасыз, Ереке. Балалар бізге өзіміздің бойымыздағы балалықтың тарқамағанын дәлелдеді. Осыларға қарап бой түзетін болдық. Ең басты екі көрші таты болды. Шын мәнінде осының барлығына себеп болған біздің балалар. Рахмет, рахмет. Біздің жеңісіміз сіздердің арқаларыңыз. Ең басты жеңіс ол сіздер. Яғни істерді татуластыру үшін. Я, тату өмірде жеңіс бар. Айттым ғой, біздің қолымыздан бәрі келеді деп. Біздің ұранымыз ол бірлік. Я, бірлік бар жерде тірлік бар. Ал тірлік бар жерде біз бармыз. Ал біз бар жерде достық бар. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.